алаш ардақтысы Мағжан Жұмабаевтың «Ер түріктің бесігі, екі дүние есігі» деп жырлаған тарихтың алтын қазығы Түркістан өңіріндеміз көрермен. Биыл бұл өлке ресми түрде түрк әлемінің туристік астанасы болып жарияланды. Құрылғанына 6 жыл болған Түркістан түрленді, жаңа келбеті қалыптасты. Өңірдің өндірістік әлеуеті даму қарқыны қалай? Қазақстан президенті жұмыс сапарымен осында келіп, аймақтың ахуалымен танысты. Армысыз қымбатты көрермен, ұлттық арнада Ақорда арнайы жобасы. Бұл түркі даласының төл перзенті рухани ұстазы Қожа Ахмет Яссауи жатқан жер. Халықтың рухани тарихында айрықша орны бар ұлы ойшылдың кесенесіне келушілер соңғы жылдары көбейе түскен. Киелі өлкеге жұмыс сапарын президент әдеттегідей дәстүрлі түрде Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне зиярат етуден бастады. Жақында үкімет қаулысымен кесене мемлекеттік қорғауға алынды. Бұдан былай нысанның қауіпсіздігіне аса мән беріледі. Облыста халық саны жыл өткен сайын өсіп келеді. Қазір 2 миллионнан аса адам тұрады. Әсіресе Түркістан қаласында 6 жылда тұрғындар 60 мыңға көбейіп 233 мыңнан асты. Өңірде жаңа білім нысандарын салудан бөлек ауыл мен қала мектептеріндегі білім деңгейін теңестіру өзекті. Өткен жылы PISA-ның бағаларын көрдік. Сол бағаларға қарағанда бізде ауылдағы мектептер менен қаланың мектептерінің арасындағы білім деңгейінде үлкен алшақтық бар. Сондықтан да жақсы кейстерді, жақсы методиканы ауылға алып бару өте маңызды мәселе. Мемлекет басшысы білім сапасын жоғарылату мәселесін біздің алдымызға қойған. Сондықтан да қазір республика көлемінде тірек мектептері проекттерін алып барып жатырмыз. Яғни мына Назарбаев зияткерлік мектебі және осы білім инновация лицейлерінің ең жақсы методикасын сол мектептерге тарқатып жатырмыз. Бұл шағын ғана Кентау қаласынан облыс орталығындағы жаңа ғимаратқа көшірілген білім инновация лицейі. Ұстаздардың көбі жастар. Бір сәттен соң президентке мектепті таныстырады. Мұғалімдердің білім беру әдісі де жаңаша, бүгін тыңғылықты дайындалған. Оқушылардың уақытының басым бөлігі осы телефонда жаңағы TikTok, Instagram желілерінде отыруға кетеді ғой. Біз оны өзімізге оңтайлы қылып қолдануымыз керек деп ойлаймын мұғалімдер. Сабақтан тыс та негізі оқушыны сабаққа қызықтыруға болады. Лицейде іске асып жатқан жаңа жобалармен танысқан соң мемлекет басшысы үйірмелерді де аралап көрді. Жақында ашылды, бірақ біз уже бір аптаның ішінде көп заттар істеп үлгердік. Үйірме қолымның моторикасын дамытуға көмектесті. Құмыра жасаған кезде армандайсың. Сабақтан тыс уақытта сабақтан басқа хобби дейді ғой сол. Қазір 500-ден аса бала оқитын мектепте спорт үйірмелері де жетерлік. Қалыңызға бір жақсымыз. Спортпен шын мәнінде айналысу керек. Спортсыз қазіргі заманда қазіргі таңда болмайды. Сондықтан жақсы оқушылар болыңдар, жақсы спортсмендер болыңдар. Еліміздің келешегі жастардың, балалардың қолында. 2023 жылы Бішкек қаласында өткен пауэрлифтингтен әлем чемпионатында жас көтерген чемпионат атанды. Пауэрлифтинг. Да. Және менің мақсатым халықаралық жарыстарда елімнің атын таныту және де басқа балалардың өз мақсатына жетуіне шабыттандыру. Біз өз потенциалымызды толықтай қолданып, еліміздің болашағы үшін жұмыс атқарамыз. Жақсы, рахмет. Қолым күшті ме? Түзу мен тазалыққа тәрбиеледі. Бұл жақта тәртіп өте күшті. Бұл жерде бос уақытымыз көп болмайды. Жоқ дегенде кітап оқимыз. Робинзон Крузоны оқимын. Және Қасым Қайсеновтың жазған кітаптары маған ұнайды. Жағы тілінде бала және балалық шақ дегендері бар. Оқу жатқан кезде көз алдымда сол жақта жүрген сияқты болып елестейді. Бұл мектептің аты жақсы, білім инновация, білім деген. Қазіргі таңда жас, әсіресе жастар білімді болу керек ең алдымен. Сондықтан баршаңызға бақыт тілеймін. Білімді болыңдар. Түркістанда аумағы 2 гектар мұз сарайы ашылып, жастардың қысқы спорт түрлерімен кәсіби түрде айналысуына мүмкіндік туды. Мемлекет басшысы арнайы келіп, балалардың өнерін тамашалады. Хоккейде ойнап жүргеніме 7 ай болды. Қасымда досым, ол да қатысады, сосын маған айтты. Мұз сарайда қатысасың ба хоккейге деді. Өзім иә дедім. Сосын хоккейде маған өз жіберіп, шолтүрікке қатысқым келмеді. Ақша түскеннің бәрін балаға беремін папама. Өңірде құрылған Тұран Тайгерс хоккей клубының спортшылары президентке команданың жейдесін сыйға тартты. Бүгінде туған өлкем Түркістанда алғаш құрылған хоккей командасының құрамынан алдағы уақытта Тұран Тайгерс атына сай үлкен жетістікке жетуге аянбай еңбек етеміз деп мен командадан уәде бердім. Тұран Жолбарыстарының атынан сізге деген естелігімізді, сыйымызды табыстауға рұқсат етіңіз. Осындай күшті болуымыз керек. Бұдан соң Қасым Жомарт Тоқаев достық үйін аралап көрді. Мұндай аймақтағы 11 этномәдени бірлестіктің өкілдіктері орналасқан. Мемлекет басшысы Түркістан облысында жаңадан ашылған достық үйіне келіп, бір шаңырақ астына ұйысқан түрлі этнос өкілдерімен тілдесіп, бірлескен фотоға түсіп жатыр.
Жүздесуде президент мемлекет мүддесі үшін өзекті мәселелерге қатысты мәлімдеме жасады. Қастерлі Түркістан жеріне келіп отырым. Арнайы енді баршаңызға, әсіресе ардагерлерге алғысымды білдіргім келеді. Бүгін біздің жастарымызға үлгі-үлгі көрсетіп жатсыздар. Біз бәріміз бірігіп, ел үшін, мемлекет үшін жұмыс істеуіміз керек. Сырттан келіп жатқан тәуекелдер аз емес. Болып жатқан ахуал жақсы білесіз. Ең алдымен біздің халқымыз жақсы, көп ұлтты халық, сондықтан бәрі дұрыс болады. Өңірде 50 ұлттың өкілі тұратынын айта келе, Қасым Жомарт Тоқаев ынтымақтың мемлекет тұтастығының діңгегі екенін тағы бір еске салды. Қазақстанда ешқашан ешқандай фобия болған емес, болмайды да. Біз бірлігі мығым, толерантты, ұстамды әрі еңбекқор халықпыз. Ең бастысы осы. Сондықтан ынтымағы жарасқан қоғамның іргесін әлі де бекіте түсеміз. Саяси ахуалды да еске салып, біздің алдымызда қандай үлкен жауапкершілік тұрғанын айтып, сондай бір жақсы бір іс-шара болды. Қазақ мемлекеттілігінің негізі болған үлкен маңызды жер. Және тек қана Қазақстан үшін емес, күллі түркі әлемі үшін. Сондықтан бұл әрдайым сезіліп тұрады. Мемлекет басшысы инвестициялық жобалар іске асып жатқан өндірістік орталықтар аралап көрді. 3000 тонна көкөніс, 500 тоннадан аса түрлі азық-түлік сақтауға арналған қойма бүгін Түркістан облысында ашылды. Дәл осындай 8 бөлмеде көбіне картоп пен сәбіз сақтаулы тұр. Және бұл дәл осы Түркістан өңірінде шығатын агротауарлар. Қойманың ашылуы нарықтағы азық-түлік бағасын тұрақтандыруға ықпал етпек. 6 айға дейін сақтаймыз осы маусым аралық кезде. Сол кезде біз бағаны тұрақтандыру үшін сақтап шығарамыз нарыққа. Түркістан облысында сұранымыз 26 мың тонна құрайды. Соның ішінде мен көкөніс сақтауға 7 мың тонна, соның 4 мың тоннасын біз қамтып отырмыз. Ал аумағы 100 гектар жерде орналасқан өндірістік паркке 151 ғимарат салу жоспарланып отыр. Әзірге 10 шағын өндірістік аймақ жұмыс істейді. Соның бірі жаңбырлатып және тамшылатып суаруға арналған техника шығаратын кәсіпорын. Президент компанияның өндірістік цехімен танысты. Жылына 1000 дана машина шығара аламыз. 50 мың гектар жерді суаратын системалар шығаруға қазір қуаттылығымыз бар. Суды 2 есе үнемдейді және 2 есе өнімділікті арттырады. Гектарға кететін шығын да азаяды. Білім беру мекемелеріне арналған жиһаз шығаратын Ақниет холдинг өндірісі де осында орналасқан. Кәсіпорында дәл осындай 30-дан аса робот бар. Әр робот 30 секундтың ішінде бір орынды құрастырып шығарады. Мұндай электрондық құрылғы 20 адамның жұмысын атқара алады. Және кәсіпорынға қажет шикізаттың 95% отандық өнім. Өндіріс орнына келген робот-сарышкер жұмысымызды едәуір жеңілдетті. Бұл жерде барлық автоматтандырылған, көп адамның күшін қажет етпейді. Бұдан 180 түрлі өнім шығады. Бізде отандық KPI компаниясынан жаңа гранула сатып алып, содан құйылып отқан материал. Бұның бізде пробкасы, партаның жан жақындағы пластиктен құямыз. Сол себепті өте сапасы күшті. Жылына 100-ден астам етекті пассап жасай аламыз. Өндірістік паркте алтын бала атауымен балаларға арналған жүргек шығаратын кәсіпорын жұмысы да таныстырылды. Компания көбіне мүмкіндігі шектеулі азаматтарды жұмыспен қамтыған. Жылына 150 миллион дана өнім шығаруға қауқарлы. Медициналық құрал жабдық шығаратын Промая компаниясының нарықтағы импорттық тауарды толық алмастыруға мүмкіндігі бар. Әрі кәсіпорынның өнімдері шетелдік тауарлардан анағұрлым арзан. Импорттан келетін тауарлардың бағасы 6-7-10 есе пайызға қымбат деуге болады. Ал біздің пайызға шаққан кезде 5-6 есе арзан. Біз 2 жыл бойы апробациядан, больницалардан өткізіп жатырмыз, ауруханалардан. Отзывтардың барлығы дәрігерлерден жақсы. Бір реттік расходниктердің бағаның қымбат болуына байланысты жетіспеушілік көп болады. Сол себепті Қазақстан бойынша ауруханалардың барлығын осы инструменттермен қамтамасыз еткіміз келіп отыр. Қазір Түркістан облысында қытайлық компаниямен мақтаның элиталық сұрыптарын өсіру және тоқыма кластерін құру жөнінде келіссөздер жүргізіліп жатыр. Инвесторлар қазақстандық мамандарға жеңіл өнеркәсіптің қытайлық технологиясын көрсетуге дайын. Қазақстанның Түркістан облысындағы инвестициялық жобамыз мақта өңдеу саласының барлық тізбегін қамтиды. Яғни мақтадан жіп иіріп, тоқыма, мата өңдеу процесін қамтып, ары қарай түрлі киімдерді де тігіп шығарамыз. Жобаның жалпы құны 180 миллиард теңге. Қасым Жомарт Тоқаев ауыл шаруашылығы өнімдерінің көрмесін де аралап көрді. Тәулігіне 20 тоннадан астам шикізат өндіреміз. Біздің мақсатымыз осы халқымыздың өмір сүруін жеңілдету. Өзіміздің өңірдегі шикізат қолданғаннан кейін нарықтағы баға сәйкесінше төменірек. Импортталған тауарлармен салыстырсақ бір есеге төмен.
Бұдан кейін президент Ордабасы ауданына барып, Бөрте Милка тауарлы сүт фермасымен танысты. Кәсіпорында өндіріс 100% автоматты режимде жұмыс істейді. Қысқасы, мұнда да электрондық технология адам күшін алмастырып отыр. Тәулігіне 50 тонна сүт өндіруге мүмкіндігі бар. Бізде сиырдың барлығын робот сауады, және де жем шөпті робот беріп отырады. Негізі осы әуендерді қойып қоямыз қазақтың. Бұл тәжірибесі Израильдікі, себебі ол жақта солай істейді екен. Жем шөбін жеген сиырлар музыканы тыңдап роботқа барып сүтін берген кезде сүтті кемінде 1-2 литрге артық береді. Мемлекет басшысы Ордабасы ауданындағы тігін фабрикасына барды. Мұнда киім тігіп отырған мамандар Ордабасы ауданына қарасты Шалғай ауылдардың тұрғындары. Жеңіл өнеркәсіп әсіресе аймақтағы жұмыссыз отырған қыз-келіншектерге тиімді мүмкіндік берді. Әзірге 70 адамды жұмыспен қамтып отыр. Алдағы уақытта дәл осы фабрика шикізаттан дайын өнімге дейін шығарып, өндірістік тізбекті түгел қолға алмақ. Жасым 58-де, өзім жас күнімде осы тігіншілікті оқып бітірген. Тұрмысқа шыққаннан кейін ауылдық жерлерде бұндай тігін цехы жоқ болған. Одан кейін осы ауылымыздың іргесінен ашылғаннан кейін жасымыз үлкен болса да қуана-қуана келдік. Топта түсіріп, әлемен желіге саламыз, соны көріп, бәрі тамашылап, үш жерің жұмысы қандай деп сұрайды. Сонысына қарай олар келеді жұмысқа. Үш жерге қызығып, біздің арамызға қосылып, бізде бірге үйреніп, ары қарай тігіп жатқандар көп қыздар үш жерде. Біз қазір жеке кәсіпкерлерден келген тапсырыстарды тігудеміз. Мемлекеттік тапсырыстар бар. Мақта бізге өзімізден шығады. Болашақта осы өзіміз мақтаны өңдеп, судан жіп шығарып, судан жіптен мата тоқу жоспарымызда бар. Түркістанда көп ұлттың өкілі тұрады. Бір арнаға тоғысқан сан түрлі ұлыстың мәдениеті мен дәстүрі, татулық пен ынтымақтың мемлекеттің мызғымас іргетасы. Олар отанын қасиет тұтып, ана тілді айрықша қастерлейді. Дүние жүзіндегі саяси ахуал күрделі кезеңде ұлттық мүдденің мемлекеттегі орнын жиеске түсіру өте маңызды. Осы жолы президенттің Түркістан тұрғындарымен жүздесуде бірліксіз істе береке болмайтынын меңзеп, ауызбіршілік сақтауға шақыруы содан.